саламатсыздар ма? Бүгін біз сіздермен үй жағдайында дайын болатын пицца дайындаймыз. Ол үшін бізге жылы сүт, бір жұмыртқа, ерітілген сары май, кішкене разрыхитель, бір қасық тұз, бір қасық секер, бір қасық дрожь салып, жылы жерге 1 сағатқа қойып қоямыз. 1 сағаттан кейін ашиды. Ашыған қамырымызды екіге бөліп алдым мен. 2 пицца шықты осындай. Үстіне майонез бен кетчупты жағып, сыр және шұжық, қызанақ, сосын осындай үй жағдайында қияр, өздеріңіз қалауларыңыз бойынша. Осылай мен теркіден үстіне сыр өткізіп жібердім. Тағы да ол уақытта 200 градуста пешімізді қыздырып қоямыз. 200 градуста 20 минутта дайын болады пиццамыз. Міне осындай пицца дайын болып шықты. Өте жұмсақ, өте дәмді, ауызда еритін пицца істеп жасап қарауларыңызға кеңес беремін. Видеоларым ұнап жатса маған тіркеліп лайк басып кетулеріңізді сұраймын. Рахмет.